Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Оқу мақсаттары – алгебралық бөлшектерді танып білу, алгебралық бөлшектегі айнымалылардың мүмкін мәндер жиынын табу. Сіздер білесіздер, көп мүше ұғымымен танысыздар. Мысалы, минус 2 көбейтілген А-ның 2 дәрежесі, бұның 5 дәрежесі 1 мүше болып табылады. Х-тің 3 дәрежесі қосылған 0,112, Y-тің 3 дәрежесі 2 мүше болып табылады. 3-тен 1 х-тің 2 дәрежесі қосылған 2х-y қосылған y-тің квадраты 3 мүше болып табылады. X квадрат қосылған 3x қосылған 7x-y қосылған 8y қосылған y-тің квадраты қосылған 12-ден 1 көп мүше болып табылатынын білесіздер. Көп мүшелер бүтін өнектер болады, сан да көп мүше болып табылады. Келесі бөлшектерге назар аударайық. Яғни бірінші берілгенде 4 қосылған b бөлінген минус 2a қосылған 11. Екіншісі 2x қосылған 6 азайтылған y бөлінген x квадрат азайтылған 8 қосылған y. Үшіншісінде 14 қосылған n-нің квадраты бөлінген n квадрат минус 7. Яғни бұндай өрнектер алгебралық рационал бөлшектер немесе бөлшекті өрнектер деп аталады. Себебі бұл жерде бөлшектің алымында да бөлімінде белгісіз айнымалылардан құралған көп мүшелерден тұрады. А және Б деген бірінші өрнекте белгісіз айнымалыдан құралған, сол себепті бұндай өрнектерді алгебралық рационал бөлшектер деп атаймыз. Мысалға келесі өрнектер, бөлшектер N2-ден Б азайтылған 36, N-нің кубы азайтылған 4-тен N көбейтілген N-9. Бұндай өрнектер, бөлшектер, рационал бөлшектер, алгебралық рационал бөлшектер немесе бөлшекті өрнектер болып табылмайды. Себебі бұл жерде бөлшектің бөлімінде айнымалы кездеспейді. Сол себепті бұндай өрнектер алгебралық бөлшектер болып табылмайды. Анықтама. Алгебралық рационал бөлшек дегеніміз, яғни бөлшекті өрнектер, А бөлінген Б түріндегі өрнекті айтады. Мұндағы А және Б көп мүшелер немесе бүтін өрнектер. Екінші анықтама. Бүтін және бөлшекті өрнектерді көп мүшелер мен алгебралық бөлшектерді рационал өрнектер деп атаймыз. Рационал өрнектер дегеніміздің өзі бүтін өрнектер, яғни көп мүшелер, бөлшекті өрнектер алгебралық бөлшектерден құралады. Бүтін өрнектердің мәндерін табуды сіздер білесіздер. Бөлшекті өрнектерді дәл сондай мәндерін орнына қойып табамыз. Мысалға, 7а азайтылған 8б бөлінген 1,4 а көбейтілген б берілсін. Бұл жерде алгебралық бөлшегінің мәнін табу үшін А мен Б-ның орнына берілген сандарды қоямыз. Яғни 7А-ның орнына 7 көбейтілген 7-тен 2, азайтылған 8 көбейтілген минус 10, бөлшектің бөлімінде 1,4 көбейтілген 7-тен 2 көбейтілген минус 10. Яғни 7 мен 7 қысқарып бөлшектің алымында 8 бен минус 8 бен минус 10 көбейткен кезде 2 минус плюсті беріп 80 шығады. Бөлшектің бөлімінде минус 4 шығады. 82-ні минус 4-ке бөлген кезде минус 20,15 шығады. Мысалға 7а азайтылған 8б бөлінген 1,4 аб дегеніміз, және де 10х азайтылған 12 бөлінген х өрнегінде, бөлшегінде айнымалылар, мысалға а мен б 0-ге тең болмауы керек. Егер екі айнымалының біреуі 0-ге тең болатын болса, бөлшектің бөлімі 0-ге айналады. Бөлшектің бөлімі 0-ге айналса, бөлшектің мағынасы болмайды. Тап сонда екінші өрнекте де x-тің орнында 0 болатын болса, бөлшектің мағынасы болмайды, себебі бөлшектің бөлімі 0-ге айналады. Бұндай жағдайда келесі анықтама: бөлшекті өрнектің мағынасы болатын айнымалылардың мәндерін осы бөлшекті өрнек айнымалысының мүмкін мәндері деп атайды. Яғни алгебралық бөлшектегі айнымалылардың мүмкін болатын мәндер жиынын қалай табамыз? Ол үшін мысал келтірейік. Мысалы, 7 қосылған 8x бөлінген x көбейтілген x минус 3 өрнегі бөлшегі берілсін. Бұл бөлшектің бөлімін, яғни x көбейтілген x минус 3 тең болады 0, 0-ге теңестіріп алып, түбірлерін табамыз. Бірінші түбіріміз 0-ге, екінші түбіріміз 3-ке болады. Бұл дегеніміз алгебралық бөлшекті x айнымалысының мүмкін мәндері 0 мен 3-тен басқа сандардың барлығында анықталады деген сөз. Сол үшін жауабын жазған кезде 0 мен 3-ті жауабына кіргізбейміз. Минус 8-дікке 0-ге дейін 0 жауабына кірмейді, 0-ден 3-ке дейін және де 3-тен плюс 8-дікке дейін 3 жауабына кірмейді. Яғни бөлшек
рационал өрнектің мүмкін мәндері деп, бөлшектің бөлімін нөлге айналдырмайтын айнымалардың мәндерін айтамыз. Енді осыған есептер шығарайық. Екінші мысал, бірінші өрнек -58 бөлінген егерек, 2x қосылған 1 бөлінген x плюс 1, x квадрат қосылған егерек бөлінген 2 минус егерек. Оқушылар дәптерлеріңізге жазып, есептің мүмкін мәндерін табыңыздар. Есеп шығарып болғаннан кейін төмендегі жауаппен жауаптарыңызды салыстырыңыздар. Яғни бірінші өрнекте игіріміз тең болмайды нөлге, себебі игірік нөлге тең болатын болса, бөлшектің бөлімі нөлге айналып, бөлшек мағынасы болады. Мүмкін мәндер жиыны минус шексіздікте нөлге дейін, нөлден плюс шексіздікке дейін. Нөлден басқа сандардың барлығында бұл бөлшектің мәні табылады деген сөз. Екінші степте 2x қосылған 1 бөлінген x плюс 1. Бұл жерде x тең емес минус 1-ге, себебі егер минус 1-ді орнына қоятын болсақ, бөлшектің бөлімі нөлге айналып кетеді. Бөлшектің бөлімі нөлге айналса, бөлшектің мағынасы болмайды. Сол себептің жауабына минус 1 кірмейді. Минус шексіздіктен минус 1-ге дейін, минус 1-ден плюс шексіздікке дейін болады. Үшінші степ, x квадрат қосылған y бөлінген 2 минус y. Y тең емес 2-ге. Себебі y-тің орнына 2-ні қоятын болсақ, бөлшектің бөлімі нөлге айналып, бөлшек мағынасы болады. Мүмкін мәндер жиынына 2 деген 2 саны кірмейді. Минус шексіздіктен 2-ге дейін, 2-ден плюс шексіздікке дейін болады. Енді оқушылар, есептер қарастырайық оқулығымыздан. Бірінші есеп 37-те, бірінші номерлі есепте, яғни берілген 6 өрнек алгебралық бөлшек болатын болмайтын анықтауымыз керек. Есепті дәптерімізге шығарайық, шығарып болғаннан кейін төмендегі жауаптармен салыстырайық. Сонымен жауаптары. Бірінші өрнек алгебралық бөлшек болмайды. Себебі бөлшектің бөлімінде белгісіз айнымалы жоқ. Екінші өрнекте дәл сондай, бөлшектің бөлімінде белгісіз айнымалы жоқ болғандықтан алгебралық бөлшек болмайды. Үшінші есепте алгебралық бөлшек болады, себебі бөлшектің бөлімінде айнымалы x-іміз бар. Төртінші есепте алгебралық бөлшек болады, дәл сондай бөлшектің бөлімінде x деген айнымалымыз тұр. Бесінші есепте алгебралық бөлшек болмайды, себебі бөлшектің бөлімінде сан тұр. Алтыншы есепте бөлшектің алгебралық бөлшек болады, берілген өрнек игір деген белгісіз болғандықтан. Келесі есеп қарастырайық, 37-те екінші есепті қарастырайық. Бұл жерде x-тің орнына сәйкес мәндері берілген. Сол мәндері қою арқылы 2x азайтылған 1 бөлінген x өрнегінің мәнін табу керекпіз. Осы есепті дәптерімізге жазайық, шығарып болғаннан кейін жауабымен салыстырайық. Яғни бірінші есепті шығарғанымызды жауабымен салыстырайық. Бірінші x-тің орнына 1-ді қойсақ, бізде мәніміз 1-ге тең болады. Өрнектің мәні 1-ге тең болады. x-тің орнына 3 қойсақ, бұл жерде 2-ні көбейтем 3-ке, азайтам 1-ге бөлем 3-ке. Яғни 6-тан 1-ді алған кезде алымында 5 болады, бөлімінде 3 болады. x-тің орнына минус 5 қойған кезде 2-ні көбейтем минус 5-ке, азайтам 1, бөлімінде минус 5. Минус 10 азайтылған 1, бөлімге минус 5 болады. Минус 11 бөлінген минус 15, 2 минус плюсті береді, жауабы 11 бөлінген 5 болады. Енді x-тің орнына 2-ден 1 мәнін қойған кезде, 2 көбейтілген 2-ден 1 азайтылған 1 бөлінген 2-ден 1. 2 мен 2 қысқарған уақытта 1 қалады, 1-ден 1-ді алғанда 0 болады, 0-ді санға бөлгенде 0-дің өзі шығады. Соңғысында, яғни x-тің орнына 100 қоятын болсақ, 2-ні көбейтеміз 100-ге, азайтам 1-ді, бөлемін 100-ге. 200-ден азайтам 1-ді, 199 бөлінген 100 деген сан шығады. Оқушылар, сізде де осындай жауап шықты деп ойлаймын. Енді екінші есепті, 37-ті екінші есептің шығаруын талдайық. Яғни А-ның орнына минус 2-ні қойған кезде жауабы минус 13 болады. А-ның орнына минус 0,4 болған кезде мен мына жерде дұрыс бөлшек жасадық. Сол дұрыс бөлшекті орнына қойдық. Минус 5-тен 6 азайтылған 7, минус 5-тен 4 қосылған 5 шықты. Соңында жауабы минус 21-ден 41 шығады. Одан кейін А-ның орнына 0 қойдық. Бөлшектегі белгісіз А-ның орнына 0 қойған кезде 3 пен 2-ні 0-ге айналдырды. Бөлшектің алымында минус 7 қалды, бөлшектің бөлімінде 5 қалды. Минус 7 бөлінген 5 деген жауап шығады. А-ның орнына 2,5, 2,5-ті бұрыс бөлшек ретінде 5 бөлінген 2 деп алып, алымындағы 3-тің 3-ке көбейтем 2-ден 5-ті, азайтам 7-нің бөлімінде 2 көбейтілген 2-ден 5 қосылған 5. Бөлімінде 2 мен 2 қысқарып, 5-ке 5 қосқанда 10 болады. Алымында
2-нің алымында 15 болады, азайтылған 7-ке тоқтаушы көбейткіш 2-ден берген кезде 14 болады, 15-тен 14 азайтқанын кезде 2-ден 1 деген жауап шығады. Сатылы бөлшекті 1 бөлшек айналдырсақ, 20-дан 1 деген жауап аламыз. Оқушылар, сіздерде де жауап осындай болды деп ойлаймын, сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.